Саламатсыздар ма, құрметті студенттер және тыңдармандар. Мен Қалмағанбетова Сағира Райханқызы, экономика және басқару кафедрасының магистрі, аға оқытушысы. Бүгінгі дәріс тақырыбымыз мемлекеттік басқаруды ақпараттық қамтамасыз ету. Дәріс жоспары 3 бөліктен тұрады. Біріншісі ақпарат, мемлекеттік басқаруды дамыту негізі ретінде. Екінші сұрағы мемлекеттік басқару процестеріндегі ролі бойынша ақпараттың жіктелінуі. Үшінші сұрағы мемлекеттік басқаруды ақпаратты қамтамасыз етудегі тиісті ғылыми зерттеу институттарының атқаратын ролі. Ақпараттың үзіліссіз қозғалысы мемлекеттік аппараттың оған бағынышты басқару объектілерінің қалыпты жұмыс істеуін қамтамасыз етіп отырады. Мемлекеттік басқару саласында қолданылатын ақпарат өзінің мәні мен табиғаты бойынша әлеуметтік ақпараттық болып табылады. Кең мағынада қоғамдық процестерді басқаруда қолданылатын және қоғамда қалыптасқан ақпарат туралы айтылып отыр. Пайдалану үшін қолайлы формаға жүйелендірілген құбылыстар, процестер туралы мәліметтер жиыны ретінде ақпарат мемлекеттік басқару негізін құрайды. Басқарушылық ақпарат бұл басқарушылық ықпалды қалыптастыру және жүзеге асырудың мемлекеттік құқықтық процестеріне жарамдылық критерийі бойынша әлеуметтік ақпарат бөлігі. Ақпараттар келесі бағыттар бойынша бағдарлануы тиіс. Біріншіден, адамдардың және жеке қоғамдық іс-әрекеттердегі мемлекеттің орны мен ролі бойынша нақты мемлекеттік органдардың өкілеттігі бойынша. Екіншіден, басқарушылық процестерде міндетті жүзеге асырылатын заңдар мен өзге нормативтік актілердің сипаты мен иерархиясы бойынша. Үшіншіден, түрлі мемлекеттік органдардың басқарушылық ықпалын жіктеп нақтылайтын басқарушылық объектілердің қасиеттері, формалары мен заңдылықтары бойынша жіктеліп отырады. Басқарушылық ақпаратты туындатушы көздер төмендегідей бөліктерге бөлінеді. Біріншісі, мемлекеттік органдар мен қызметшілерге басқарушылық шешімдерді қабылдауға рұқсат беретін заңнамалық және өзге актілердің нормалары. Яғни ол ашуатсық заңдар мен өзге нормативтік актілерді атқару бойынша шешімдер мен әрекеттер. Келесі, өздерінің заңды мүдделері мен құқықтарын жүзеге асыру бойынша азаматтардың мемлекеттік органдарға жүгінуі. Келесі, төменгі органдар мен орындалуы тиіс жоғарғы органдардың нұсқамалары. Келесі, басқарушылық объектілердің жағдайын сипаттайтын бақылау процесінде анықталатын дәйектер қатынастары. Мемлекеттік органдардың жылдам әрі белсенді араласуын талап ететін мәселелік жанжал жағдайлар. Сонымен мемлекеттік басқарудағы басқарушылық іс-әрекеттеп отырғанымыз, әлеуметтік саяси іс-әрекет адамдардың еркімен санасына мақсатты ықпал ету процесі. Мемлекеттік басқаруда ең алдымен әлеуметтік ақпарат қолданылады. Қоғамның толыққанды әрекет ету үшін қажетті әлеуметтік және табиғи әлем жайлы өзекті мәліметтер болып келеді. Мемлекеттік басқарудағы әлеуметтік ақпараттың көздері бұл мемлекеттік органдар, мамандандырылған ақпараттық құрылымдар. Оларды атап айтсақ, мемлекеттік және салалық статистика органдары, кітапханалар, мұрағаттар, ақпараттық және қоғамдық құрылымдар, шаруашылық етуші субъектілер. Мұндай әр құрылымда өзіндік ішкі құжат айналымы орын алады. Сондай-ақ тікелей ақпараттық өзара әрекеттестіктер орын алып отырады. Екінші сұраққа көшсек, мемлекеттік басқару процесіндегі ролі ақпараттар жіктемесі мынадай түрлерге бөлініп отырады. Біріншісі, жіктелім сипаты бойынша ұйымдық ақпарат, нормативтік ақпарат, есептік ақпарат және әкімшілік ақпарат. Ұйымдық ақпаратқа оның мәніне тоқталсақ, мемлекеттік билік және басқару органдарының құрылымы, лауазымды тұлғалар туралы мәліметтер кіреді. Нормативтік ақпаратқа азаматтар мен ұйымдардың мемлекеттік институттары мен өзара қатынасын анықтайтын нормативті құқықтық актілер туралы мәліметтер және мемлекеттік басқару органдарында шешім қабылдау жатады.
Есептік ақпаратқа мемлекеттік органдар иелігінде мемлекеттік басқаруды пайдалану мақсаттары үшін жинақталатын түрлі тұлғалар мен объектілер жайлы мәліметтер кіреді. Әкімшілік ақпаратқа мемлекеттік басқару органдары мен өздерінің өкілеттіктерін шеңберінде қабылдаған басқарушылық шешімдер жайлы мәліметтер кіреді екен. Басқарушылық ақпарат сапасына қойылатын талаптар бар. Сапаға қойылатын. Я оны атап айтсақ, анықтылығы, сыйымдылығы, мазмұндылығы, маңыздылығы, уақыттылығы, толықтылығы, логикалығы және шынайылығы. Басқарушылық ақпаратқа қойылатын талаптар да бар. Оларды атап айтсақ, толықтылығы, шынайылық, оперативтілік, яғни жеделділік, қолданылмайтын мәліметтерді болдырмау, яғни шу шығармау, жанжал шығармау, мөлдірлігі, шығындардың үнемділігі. Мемлекеттік басқаруда мәліметтерді талдау функциясы төмендегідей бөліктерге бөлінеді. Басқарушылық шешімдерді жүзеге асыру, яғни оның жалпылама тоқталсақ, әлеуметтік ақпаратты басқаруды қамтамасыз ететін нормативтік актілердің мазмұнын көшіру. Келесі, басқарушылық шешімдерді жүзеге асыру, яғни бұны атап айтсақ, нормативтік құқықтық императивтерді адамдардың жоспарлы әлеуметтік іс-қимылдарына ауыстыру. Келесі, басқарушылық шешімдердің жүзеге асырылуы салдарларын бақылау, яғни қоғамдағы өзгерістердің сәйкес мақсаттар мен міндеттерге сәйкестігін қадағалау. Басқарушылық ақпараттар көптеген қайнар көздеріне байланысты қалыптастырылады. Яғни оларды атап айтсақ, Қазақстан 2050 даму стратегиясы, Қазақстан Республикасының конституциясы, нормативті құқықтық актілер, жекеленген құқықтық актілер, ұйымдастыру іс-шаралары, статистикалық есеп, азаматтардың жүгінулері, бақылаушы, қадағалаушы органдардың актілері, бұқаралық ақпарат құралдары, ғылыми зерттеу нәтижелері. Ақпараттарға мемлекеттік басқарудың тиімділігі тұрғысынан талаптар қойылады. Яғни біріншісі оңтайлылығы. Ол деп отырғанымыз, басқарушылық шешім қабылдау үшін ақпараттың көлемі мен мазмұны бойынша жеткіліктілігі. Екіншісі жаңашылдығы. Яғни бұл өзгеге белгісіз мемлекеттік басқару үшін қажетті тың ақпараттар. Үшіншісі жеткілікті сенімділігі. Басқару объектілері, оның бөліктері қоғамдық жүйенің жағдайы кіреді. Төртіншісі пайдалылығы. Бұл басқарушылық міндеттерді жүзеге асыру үшін қашанда қажетті. Бесіншісі ақпараттың мемлекеттік орган құзыреттілігіне сәйкестігі. Алтыншысы қол жетімділігі. Бұл де отырғамыз керек кезінде қажетті көлемде алу мүмкіндігі. Жетіншісі бірізділігі. Мемлекеттік басқару субъектілері үшін маңызды талаптардың бірі дұрыс көрініс табатын ақпараттар болып табылады. Сонымен мемлекеттік басқарудың ақпараттық жүйесін құру, бұл жаңа техникалық құралдарды бюрократияланған мемлекеттік ақпаратқа сәйкестендіру емес, бұл азаматтық қоғамға өзін өзі басқару тетіктерін кеңінен дамытуға, азаматтар құқықтары мен еркіндіктерін дамытуға негізделген мемлекеттік басқарудың жаңа жүйесін қалыптастыру. Мемлекеттік басқаруда заңдылық пен тәртіпті қамтамасыз ету дейді. Заңдылық пен мемлекеттік тәртіп өз ара байланысты құқықтық құбылыс болып табылады. Бұл мемлекет тәжірибесінде Қазақстан Республикасының конституциясы мен заңдарының жүзеге асырылу механизміне байланысты. Ал тәртіп деп отырғанымыз басқару мәдениеті мен заңдылықтың бірден бір бөлінбейтін элементі. Тәртіптің әлеуметтік ролі кез келген ұжымның, оның ішінде мемлекеттік органның жоғары ұйымдастырылуды қамтамасыз етудің объективті қажеттілігіне негізделген. Мемлекеттік басқарудағы ақпараттық технологиялар интернетті пайдаланудың жаңа қарқыны және ақпараттық технологияларды насихаттау, ақпараттық қоғамдық идеяларын енгізудің негізі болып табылады. Электронды үкімет мемлекеттік аппарат жұмысының тиімділігін арттырып,
мемлекеттік басқарудағы еңбек өнімділігінің артуына әкеледі. Сонымен бүгінгі дәрісімізді қорытындылай келе, ақпарат басқарудың бөлінбейтін бір бөлігі болып табылады. Ақпараттың арқасында мемлекеттік басқару жүйесі қоғамдық құбылыстарға тиімді әсер ете алады. Ақпараттың көмегімен мемлекеттік басқару жүйесі сыртқы ортамен бірге әрекет етеді. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет.